Жайық өзені жойылып кетуі мүмкін. Өзен суының тартылу жылдамдығы жыл сайын артып келеді. Бұл жағдай өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына да әсер етеді. Бұл Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Дүйсенбай Тұрғановтың премьер-министрге жолдаған сауалы. Үкімет басшысы халық қалаулысының сұрағына жауап берді. Ол жайық өзеніне қатысты атқарылатын ауқымды істерді баяндады. Арғысын Гүлфани Хамзи тарқатады. Халық қалаулысы атыраулықтар үшін тіршілік көзі болған жайық жайын мәжілістің жалпы отырысында көтергенді. Онда депутат Дүйсенбай Тұрғанов жайық Каспий бассейнде су өте аз екенін, одан Қазақстанның батыс аймағының даму әлеуеті зардап шеккенін атап өтті. Оның пікірінше антропогендік әрекеттер жайық бассейнінің нашарлауына әкеледі. Су тапшылығының салдары батыс Қазақстан және Атырау облыстарындағы елді мекендерді сумен қамту проблемаларына келді. Шектеулі шабындықтар мен жайылымдардың шөлейттенуі байқалады. Ауыл тұрғындары жем мен мал суару көздерін болмауы себебінен үй малынан сатып құтылуға мәжбүр. Сондай-ақ жайық өзенінің жайылмасы түгелдей тозған және Каспий теңізінің бекіре тұқымдас балықтарын уылдырық шашуы үшін өз сапасын жоғалтқан. Депутаттың жайық өзеніне байланысты жолдаған сауалына көп күттірмей үкімет басшысы Асқар Мамин жауап берді. Қазіргі уақытта жайық өзені бассейндегі экологиялық ахуалды жақсарту жөніндегі Ресей тарапынан бірлескен іс-шаралар барысында 2020 жылы 4 желтоқсанда жайық трансшекаралық өзені бассейнінің экожүйесін сақтау және қалпына келтіру жөніндегі 2021-2024 жылдарға арналған Қазақстан-Ресей ынтымақтастығы бағдарламасына қол қойылды. Бағдарлама аясында жайық өзені бассейнін сауықтыруға бағытталған іс-шараларды іске асыру жоспарланған. Сонымен қатар өзен суын арттыру мәселесін бірлесіп шешу үшін ірі өзендер бассейндерінде зерттеулер жүргізу бойынша ынтымақтастықты жандандырудың бірыңғай жол картасы бекітілді. Бірыңғай жол картасы аясында су аз кезеңдерде жайық өзенінің гидрологиялық ағынын жақсарту бойынша ұсыныстар әзірленді. Бұл шаралар жайық өзенінің экологиялық жағдайын жақсартуға мүмкіндік береді. Атырау қаласын сумен жабдықтаудың балама көзі ретінде Ақтөбе облысында орналасқан Көкжиде жерасты суларының кен орындарын пайдалану қарастырылып жатқанын тілге тиек етті министр. Ол Қазақстан Республикасы үкіметі жүргізіп жатқан жайық өзені бассейнінің экожүйесінің жай күйіне байланысты проблемаларды шешуге бағытталған ауқымды жұмысты назарға ала отырып, жұмысты одан әрі Қазақстан Республикасындағы су ресурстарын басқару жөніндегі әзірленіп жатқан ұлттық жобаға, сондай-ақ шекаралас мемлекеттермен жасалған келісімдер шеңберінде жүргізуді орынды санайтынын жеткізді. Гүлфани Хамзей, Атырау арнасы.